Нөмір 650 есепте былай дейді. Мына берілген өрнектерді метрмен өрнектеңдер. 1 метрде 10 дециметр бар. Демек, 25-ті 10-ға бөлеміз. Дециметр. Сонда бұл бізде болады 2,5 дециметр. Тең болады 2,5 деп ондық бөлшекпен жасып қоямыз. 2,5 метр. Біз метрге көшіп жатырмыз қой. Кешірім өтінеме шатасы кеттім. Мына жерде метр, мына жерде метр. На жерде метр. 2,5 метр. Енді 146 бөлеміз 100-ге. Өйткені 1 метрде 100 сантиметр. Бұл жерде сантиметрмен берілген. Сонда бұл 1,100-ден 46 метр болады. Ондық бөлшекпен жазатын болсақ 1,100-ден 46 метр. Енді миллиметрді метрге айналдыру үшін 1000-ға бөлеміз. Өйткені 1 метрде 1000 миллиметр бар. Енді бұл болады 0,000-нан 59 метр. Сантиметрді метрге айналдыру үшін 100-ге бөлеміз. 803-ті 100-ге бөлетін болсам, метр. Бұл 8,103 метр болады. Сонда 8,03 метр. Міне осымен барлығын амалдарды орындадық.